Мен енді кімге докторымызға сөз берейін, одан кейін тағы бір сұрақ жауабын не аламыз, одан кейін тамаққа түсеміз. Мансур кел. Мансур деген үлкен осы жердегі қандай аты? Гранд клиника. Гранд клиника дегеннің бас директоры, президенті, Москвада доктор қорғаған үлкен медицина ғылымының докторы, намасқан бауырымыз, бұл кісі келіншегімен бара жатыр, құдай қаласа. Сол үшін сіздерге медицина саласының қызметтеріңіз жасайды. Біз сияқты бұл кісі де сол жердің қызметшісі иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қадірлі қажылар. Осы бір Аллахқа рахмет айтқым келіп отыр. Көңілім босап жатыр кішкене. Мен бірінші рет барып жатырмын өзім. Аппаратор дәрігер болып дайындығым бар ма деп содан мен барайын деп жатыр Алла нәсіп. Әлде де жүрегім сенбей жатыр. Иншалла күніге дұғадамыз, иншалла аман есен барайық бәріміз. Түгелде 100% болып. Қажылыққа барып келгенше мен ойлаймын бәріміз туысқаннан жақын болып кететін сияқтымыз. Сондықтан қазір өте ұқыпты тыңдаңыздар. Кешіріңіздер, мен енді орысша оқығанмын, арасында шала қазақша сөйлеп қалсам кешіріп қоясыздар. Құда қаласа мынау бүгіннен бастап ол жерде естідіңіздер көп жаяу жүреміз. Бізде қазір малоподвижный образ жизни дейді ғой орысшасы. Сондықтан бүгіннен бастап өтініш сіздерге, өзіңізге керек ол. Бүгіннен бастап таң намаздан кейін негізі сүннет бойынша адам ұйықтамайды. Оны білесіздер. Ертерек құптаннан кейін ертерек жатып, таң намаздан кейін спортивный киіп алыңыздар, кроссовки ма, ыңғайлы киім киіп алыңыздар да. Қаладағылар дендропарк бар, парктер көп, ауылдағылар бір таза ауа, машина өтпейтін жерлерде, ол барлық жерде бар. Оның үстіне таңертең Алла Тағала сондай ауа жібереді. Бір жарты сағат мезгілде ол бүкіл организмізге ем болады ол ауа. Сен таңертең ауасы таза ғой, ыстық емес, басқа емес. Өзі соны пайдаланып, бүгінден бастап тренировка жасаймыз. Спортсмендер мысалға тренировка жасайды ғой. Сондай қылып біз дайын болуымыз, қарулы болуымыз керек. Оны егер біз істемесек, ойқа барған соң бір күннен кейін аяғымыз қақсайды, ауырады, молочный кислота жиналады. Ол бүкіл денен ауырады, қақсатады. Жастар да ауруы мүмкін, тем более қария кісілерге ол ауыр тиюі мүмкін. Сондықтан жалқаулықты бір жаққа тиіп, нафты сындырып, ол қажылыққа дайындалып жатырмын ғой деп ниеттеніп шықсаңыз, әр мына тренировкаңызға, әр қадамыңызға Алла Тағала сауаптан жазса деп үміттемін. Сондай ниетпен шықсаңыз жеңіл болады. Қолыңызға тәсбих алып алыңыз, зікір айтып, болмаса қасыңызға бір намазхан білетін кісіні, әңгіме жарасатын кісіні алып алып, бір-біріңізге хадис айтып, иман күшейтетін әңгіме айтып, сөйтіп жүрсеңіздер болады. Біз оны біраздан бері практиковать етеміз жігіттермен. Сондай керемет. Күніге азанда вроде бы көп жүреміз, кемінде бір адам күніне кемінде 5-6 километр жүру керек. Негізі ол біздің сердечный сосудистый системаға қан айналымына, мидың қан айналымына, адам инсульт болмайды, басқа болмайды, соны жалпы тек қана қажылыққа дайындық емес, қажылықтан кейін де мен как дәрігер ретінде сізге пользуясь случаем дейді ғой, соны обязательно соны істеңіздер. Келістік па? Кім оны істейді? Қол көтеріңіздерші. Оң қол көтеріңіз. Молодцы. Екінші мәселе. Алла Тағала біздің денемізге сондай өзі любой ауру жеңетін бізге күш берген Алла Тағала. Бізде мысалы қолымызды кессек, бір жерімізді сындырып алсақ, ол врач емдемейді оны. Өзі жазады ғой, өзі жабылады, дұрыс па? Сондықтан Алла Тағала ол механизмы самоисцеление дейді орысшасы, қазақшасы, адам өзін денесін емдейтін сондай бізге күш қуат беріп қойған. Ол механизмдер қосылу үшін адам екі нәрсе істеу керек. Оны бүгіннен бастап істейсіздер и оны мәңгілік, егер денім сау болсын десеңіздер, оны істеңіздер. Мен бекерге ештеңке айтпаймын, ол үшін дәлелдеген Нобелевск премия алған ол үшін. Екі нәрсе қандай? Бірінші, омыртқаны түз ұстау керек. Себебі омыртқаның бұлшық еттері омыртқаның қасындағы. И мимический мышцы лица дейді орысшасы. Мынау беттегі мынау біздің жа бұлшық еттер мидан гөрі информация жақсы қағып алады. Адам денесі түзу жүрсе,
күлімсіреп жүрсе, ол сүннетпен де келген нәрсе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сүйіп жүрген ұстаз. Сол сүннетпен де келген нәрсе, осылай біз жүрсек, шүкіршілік етіп, көңілді болып, әр көрген мұсылман, мұсылман емес, әр адамға біз сүйіспеншілікпен, мейіріммен, жүрегімізбен қарасақ, ол адамдың бәрі сауап аламыз ол. Бірінші амандасақ, оның бәрін білесіздер. Қажылыққа барасаңыздар, сізде Алла тағала уже сүйікті құлдарының біріміз, иншалла. Сонда ниетпен құда қаласа барсақ. Сол механизм самоисцеления, давайте қазір тренировка кішкене жасайық, соны істеңіздер. Екі иықты құлаққа қарай көтеріңіздер. Омыртқасы тұрып істеуге болады, отырып істеуге болады. Құлаққа қарай көтеріңіздер. Күліңіздер. Тісіңізді көрсетіп күліңіздер. Қане? Күлуді ұмытқан адамдар бар. Күліңіздер. Мұны көтердік па? Енді басты орнына қалдырыңыз. Иықты жайлап түсіріңіз. Әнеке. Енді қараңыз. Мен сіздерге оны доказать етем. Мен қазір міне түзі тұрмын, күлімсіреп тұрмын, мен айтам. Мен ең бақытсыз адаммын. Сенесіздер ме? Сенбейді, уже адам түрісінен, күлкісінен уже адам, уже механизм қосылды. Міне, менде қазір ауру қалай егер ауру менде альхамдулилла жоқ, ауру қалай келді, солай ауру сіздерде кетеді. Әсіресе бұл нәрсе хронический аурулар. 50-ден асқан кісілерде бәрі поликлиника қаралып жатқан, диагнозы алдында хыр деп жазылып тұрады. Хронический деген сөз, созылмалы деген нәрсе. Ол өзі адам хронический ауру өзінің миына психологиясына байланысты. Себебі кейбір қариялар больница аралау, тәуіп аралау жақсы көретін кісілер бар. Ол мінезді қою керек. Бізде Алла тағала бізге дене берген, сол денені біз түзі ұстасақ, намазымызды оқысақ, әр адамға тек қана жақсылық тілесек, тек қана өзің бала шағасына емес, көршіге, анаңа, о бір Америкада тұратын танымайтын кісілерге біз жақсылық десек, Алла тағала бізге оны төгіп береді. Оны бәріңіз білесіз. Артық әңгіме айтсам, мен заранее кешірім сұрап қоямын, бірақ оны естеріңізге салып жатырмыз. Сол нәрсе істесек, біз ауырмаймыз. Бірақ қажылықта Алла тағала, мен оны естідім, бірақ өзім әлі бірінші рет барып жатқан соң көреміз, адам ауырады дейді. Себебі терлеп тұрып кондиционердің астына барамыз. Естеріңізде болсын. Егер ондай оймен барсаңыздар, ойбай терледім, терім қатады, қанез ауырам десеңіз, болды, ассалаумалейкум, ауру сізге келеді. 100% оған гарантия. Сондықтан кондиционерден адам ауырмайды, естеріңізде бол. Ол біздің миымызға кірген кішкентайымыздан верование ол. Одан адам ауырмайды. Адам басқа нәрседен ауырады. Сондықтан ойымызға абайлауымыз керек. Альхамдулилла денсаулық. Одан кейін бірақ сақтағаннан қорлық жоқ дейді. Береженого Бог бережет дейді орыстар. Сондықтан біз кірген кезде гостиницаға мынау кондиционер тіке ұрып жатыр ғой. Мен өзім жеке тексеремін оны, кіріп шығам. Себебі маған сіздер ауырмағаныңыз жақсы. Себебі мен өзім құлшылық жасаймын. Анама, әкеме, атама бәрі менде ниет қылып жатырмын. Дұрыссыңыздар, бірақ құда қаласа келген адам мен қартаймын, қолдан келгенше жәрдем беремін иншалла. Сондықтан мына кондиционерді біз жоғарылатып қойып қойыңыздар. Прямой бүйтіп түспеу керек. Прямой ол адам, терлеген адам обязательно суықтайды, дұрыс. Оны түсіндіңіздер ме? Мешітте жүрген прямой бүйтіп ұрса, сәл тұрып, сәл анандай прямой тимейтін жерге кондиционер қорқатын адамнан сүйтіп жүріңіздер. Одан кейін қолыңызға бір орамал, дасырамал бірдеңке алып жүріңіздер. Ана кондиционер астына түскен кезде мына ағып жатқан терді сүртіп сәл сондай сақ болайық. Мақұл ма? Доктор бар ғой, ертең укол салады деп ондай психология қою керек. Келістік па? Кім келіседі, қол көтерейік. Оң қол. Келіспедіңіздер ма, көке? Қол көтермедіңіз. Былай, тек қана замзамсыз, жалпы, енді мен дәрігер болған соң, үлкен лекциялар оқимыз. Мысалы, біз жаздың күні мұздай су ішеміз ғой. Холодильникте мұздайын алып кел дейміз. Ол мұздай су ішкен кезде, біз өзіміз терлеп келдік. Мұздай су ішкен кезде, анау темірді, накален, раскален темірді суға салған кезде, пш дейді ғой, закалет. Тура сонда эффект бізде қыламыз. Мұздай су ішсек, біздің организм энергия шығарады сол суды жылту үшін. Одан кейін ол барады. А егер ол жылтпаса, бізде көп адамдар, білесіздер, қазақта екі себеп болады. Суықтан ауырады и көз тигеннен ауырады. Сондықтан екі нәрсені суықтан ол рас, суықтан ауру болады. Сондықтан суықты болмау үшін жылы су ішкен абзал. Ол ойлаймыз, шөлді баспайды, шөл басылады. Отырып, кішкене басылып, желательно замзам су, бірақ тұрып кеп тұрып ішуге болады, иә, единственно. Отырып, тұрып ішуге болады. Мына су маған жалпы, замзам су, любой су болсын,
Бір пәс 10 секунд тоқтап, ішкеніңіз жақсы. Бисмилля рахман рахим деп, күл хуаллаху ахат айтып, мына су әр маған ем болсын деп, сонда ниетпен бұл ішсеңіз, ол су ем болсын. Тамақты жесеңіз, не ішсеңіз, бұл маған шипа болсын деп, егер жүрек өзі сезет нашар тамақ, бұзылған тамақ жесе, жүрегіңіз есе. Егер әйеліңіз настроение болмай, тамақ сезет, дың-дық деп әкесе, ол тамақ жемеңіздер, ол тамақ у. Бір жерге қонаққа барып, жақтырмай сізге тамақ алып келсе, бүйтіп, шайды бүйтіп, жақтырмай алып келсе, ол тамақ жемеңіз, ол тамақ у. Келістік па? Бірақ Құранда Алла Тағала жазған, сүйікті әйелің сүйіспеншілікпен берген тамақтың бәрі саған халал деген. Шипа. Шипа халал деген, иә? Сондықтан оны ұмытпаңыздар. Екінші айта кетеді, хронический аурулар бәрібір енді жас емес, жастар да ауырамыз біз қазір. Әркім өзінің диагнозын біледі, иә? Біреуінің сахары диабет, біреуінің гипертоническая болезнь, біреуінің давлениесі наоборот төмен. Ең абайлайтын опасный категория давлениесі төмен адамдар. Давление төмен түге болады, а давление көтеру қиын. Сондықтан оны білеңіз. Давление төмен адамдар қызыл шай осы жақтан алып кетіңіздер. Ол жерде шайдың сапасы нашар. Уже сіз үйреніп қалған шай. Сонда үйреніп қалған нәрсені осы жерде заваркіні құрғақ шайды алып кетіңіздер. Ол бір. Давление төмен адам крепкий сонда шай, ащы шай ішсін. Кофе енді мен өзім кофе жақтырмаймын, кофе не желаймын. Бірақ кофе үйренген адам кофе ішсін. Екіншіден, өзіңізбен қадымғы әр аудың өзінің дәрілері біледі. Менен жақсы білесіздер. Біреуге энам ішеді, давлениесі бар, біреу каринфар ішеді. Со дәрін ұмытпай, салып алыңыздар бәрін. Срок годности қарап, балдарыңызды свеж алдырып, сонда дәрілеріңіз әркім алып алыңыздар. Ертең маған келіп жүрмеңіз. Менің диагнозым хронический бірденке, шірденке, шірденке. Уақытта ондай дәрі таба алмаймыз. Себебі ол жерде арабша мен оқи алмаймын басқа. Сондықтан ол дәрілерді келістік па? Мына фирмаға жүктемей, біз енді құлшылыққа баратымыз, бұл жерде скорый больница емес, сондықтан оны өздеріңіз алып алыңыз. Оның келістігі? Так, тағы да айта кететін. Ол жерде көбінесе көкем айтқандай, суықтан болады, суықтан сақтандық, прямой кондиционер ұрмайдық, мұздай су ішпедік. Әр адамға сүйіспеншілікте қарау. Ол жерде енді аздырады шайтан. Мен енді болғанымен мен көп информация жинадым. Ол жерде біздің неімізді, сабырлығымызды тексерледі ол жерде. Себебі шайтан ол жерде жүреді екен, ол жерде небір аяғыңызды мыжат, анау негірлердің табандары, анау темір сияқты болады екен, адамдар қорқып қойған. Негірлерден, енді әйелдерді біз орыстағы нетеміз. Сондықтан әр адамға, не только біздің тек қазақтарға күлмеңіздер, біз енді көркем мінезіміз. Мен өзім Москваға клинординатураға түскен кезде әкем жарықтық. Осы елге белгілі азамат болған, араб университеті ректор болған, әкем жарықтық сондай сөз айтты, өсиет. Балам, сен Москваға барасың, ол ғалымның ордасы деген, қазақтар көп емес деді. Саған қарап, бүкіл қазақ туралы пікір тудырады адамдар. Сонда жүк сап қойған. Сондықтан сен бір бас жоғар болу керексің. Мен библиотекаға барып, біреулер бір кітап оқыса, мен үш кітап оқитын едім. Біреулер сондай әрекет жасады. Сондықтан бізге жаңа көкем айтты ғой. Тәртіп көрсетейік, очередьпен дегендей, сол сияқты. Әр адам бір соны ол қажылықта күтпей, мұны қазір осы жақтан шығамыз, осы жерден бастап, соны уже біз бастайық. Тәртіпті, тәрбиелікті. Біз ертең қажылықтан келгенде біз үлгі болуымыз керек. Мен қажекем төрге отырғаннан ол мен шектелмейді қажы деген. Қажы деген ең үлкен үндемей уағыз дейді. Кешіріңіз сіздің несі кіріп кетті. Мен енді білетінімді айтатын халыққа не мұсылман деген, мұсылман тек қана намазбен, оразамен, қажылықпен шектелмейді. Ол қарым қатынас. Ислам деген бұл өмір. Сондықтан әр секунд, әр қадам біз өз өміріміз үндемей уағыз көрсетуіміз керек. Әсіресе қажылықтан кейін келген соң, мен қажымын деген, ол астағфирулла көкірек болмау керек. Мен қажымын деген оны айтпай қойыңыздар, адамдар айтсын. Қалай? Ол мінезі нағып керемет болып кетті ол кісі. Ол кісі қажылыққа барып келді деген. Сырттан айтсын бізге. А біз өзіміз қарапайым болып, соны мінезімізбен, сабырлығымен көрсетейік. Ояқта сабыр сақта, бұл жерге келіп сабыр сақтамаған ол дұрыс емес. Ояқтан он есе біз ұқыпты болуымыз. Себебі қажылықтан кейін келген соң, мен білем, талай ағаларым, көкелерім барып келген. Шайтан страшно аздырады. Жас жігіттерге небір келіншектер келеді. Оларға сен комплимент айтқың келіп кетеді. Кісілерге, үлкен кісілерге тақ береді, ол подчинен айқайлағысы келеді.
бір-екі хадис, мен өмірімді өзгерткен бір-екі хадис естідім, сол өмірімді өзгертті. Мен енді өзім естідіңіздер, жаңа үлкен орталықта Гранд клиника деген 2 жыл болды, мен центр ашқанмын, оны Аллахтың разылығы ашқанмын. Ақ халатын дәрежесін көтерейін, халыққа адал қызмет етейін. Мына медсестралар, мейірбикелерді, сендер мейірбике дейді, сондай мейірімді адамдарды жинап, сондай осы бүкіл қалада, облыста, шетелден сондай мейірімді врачтар жинап, и шариат бойынша халал сертификат алып, сондай біз емдеп жатырмыз иншалла. Көбінесе енді анау жыныс қатынасы, анау бесплодиямен емдейміз, бедеу. Но бірақ біз онымен шектелмей, любой науқасты қарай береміз иншалла. Негізі ауырмаңыздар, но если что, консультация керек болса келіңіздер. Аллахтың разылығы жақсылап адал еңбек етеді. Қожа ғой, бізге нәпсеттер, бізге сен дем сала береміз ондайларға да. Сондықтан оны бүгінен бастап, соны тренировка келістік па? 5-6 километр жаяу жүрек. Одан шаршамасаңыз көп жүрек. Одан кейін суставная гимнастика, зарядка істеген кезде бүйтіп ұйқысырап, атаңаледінан қажып доктор деген ондай болмайды. Міне, азанда тұрдық па, альхамдулилла деп тұрдық па, сразу анау зарядка істедік. Білетіндері, егер уақыт болса, мен бір ертең негізінде қалада тұратындарға кездесуге болады. Дендропаркта ма, жоқ мына Қошқар атада ма, біз күніге азанда шығамыз. Қошқар атаға шығамыз, суставная гимнастика істейміз. Өзі группа бар, намазхан достарым бар, 3-4 жігіт. Суставная гимнастика деп, әр буынды жұмыс істетеміз, күлімсіреп. Одан кейін дыхательный подсигун, восточный дыхательный гимнастика жасап, өкпемізді жұмыс істетеміз. Одан кейін везден, одан кейін анау Қошқар атаға суға түсеміз. Ол бүкіл капиллярлар не етеді? Кондиционер ештеңеден қорықпайды боласыздар. Сондықтан күніге мен оны неге істеймін? Адамдарға, науқастарға мен айтамын соны істе деп. Мен өзім істемеген нәрсені мен айтпаймын. Сондықтан сіздерге айтып отқан нәрсені мен өзім ол уже через себя пропустил, оның бәрі әсер етеді, оның бәрі. Келісті ба? Ол өте керемет. Дәрі ішпейтін боласыздар. Осы айтқанымды істесеңіздер, общем дәріден жайлап-жайлап кетуге болады. Болады? Әуретіңізді жауып келсеңіздер болды ма?